Ақтөбелік мұғалім Аяш Сатиева жатырына жасалған операциядан соң мүгедек болып қалды. Айтуынша, күрделі ота кезінде оның қуығы зақымдалып, содан 4 жылдан бер азап шегіп келеді. 3 мәрте операция жасатса да еш пайдасы болмаған. Енді мұғалім келіншек жұмысқа да жарамсыз болып қалған. Аяш Сатиева қазір 45-те, бүгінде гигиеналық төсенішсіз жүре алмайтын халге жеткен. Айтуынша, оның жатырына жасалған ота кезінде қуығына зақым келіпті. Содан бері осылай қор болдым, дейді ол. Тем более мне ребенок. Менің көптен күткен сәбиім дүниеге келді. Мен енді өмірдің рахатын көремін дегенімде осындай жағдайға ұшырадым. Маған отаның алдында мұндай салдары болатынын ешкім ескертпеді. Сол перзентхананың кафедра меңгерушісі жасады. Осы уақытқа дейін ол 3-1 отаны бастан кешірген, 2 Ақтөбеде, 3-сі Алматы қаласында жасалған. Бірақ олардың еш пайдасы болмапты. Жалғыз бастана қазір 8 жасар ұлын өзі бағып отыр. Сырқатының кесірінен өз мамандығымен мұғалім болып та жұмыс істей алмайды. 2 жыл бұрын мүгедектік беріліпті. Мен қазір өнемі төсеніш салып жүремін. Өте қиын. Жұмыста жасай алмай отырмын. Суық күні тіпті жанымды қоятын жер таппаймын. Отадан кейінгі жағдайын баяндап, бұл облыстық медициналық қызмет сапасын бақылау департаментіне де арызданған, бірақ тұшымды жауап ала алмапты. Ендігі үміті Астананың ана мен бала орталығына бару болып отыр. Бұл кісінің сырқатына байланысты Астананың ана мен бала ғылыми орталығымен байланысқан болатынбыз. Енді олардан жағымды жауап келіп тұр. Келесі шетелдік дәрігер қатысуымен өтетін шеберлік дәрістерінде осы науқасқа ота жасалатын болады. Бірақ оны жарты жылдан астам күту керек. Десе де бұл отаның нәтижесіне де ешкім кепілдік бере алмай отыр. Ал Аяш Сатиева тек жазылып кеткісі келеді. Келесі отада бір ғажайыптың болатынына сенімді. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 арна, Ақтөбеден.